Сәлеметсіздер ме? Теміртау кәсіптік техникалық колледжі шаштараз өнер және сәндік косметика мамандығы бойынша өндірістік оқыту сабағы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз ерлер полубокс шаш қию үлгісі. Бүгінгі тақырыбымыздың мақсаты электротехникалық ережесін сақтап, шаш қию үлгісін үйрету. Міндеті студенттер дұрыс қиып, дұрыс жиектеп, оң нәтиже шығару. Қолданатын құрал-саймандар: шаш қиюға арналған машинка, оған қажетті насадка, 3 мм насадка және 6 мм насадка қолданатын боламыз. Шаш қиюға арналған жай қайшы және шашты жұқартуға арналған филировкалық қайшы және тарақ. Шаш қиюға арналған тарақ ерлер шаш үлгісіне де және әйелдер шаш қию үлгісіне қолдануға болады. Және қысқыш, шашты жинақтап отыруға зажим қолданамыз. Жұмыс бастар алдында қауіпсіздік ережесін сақтап, тоқ көзіне қосылатын құралдарымыздың жарамдылығын және жұмыс орнының санитарлық гигиеналық тазалығын тексеріп алуымыз қажет. Біз 6 мм насадканы машинкаға кигізіп, төменнен жоғары қарай, яғни тігінен қиюды бастаймыз. Оң жақ самайдан қиып, желке тұсына қарай және сол жақ самайды қиямыз. Ерлердің шашы полубокс сәндеудің әртүрлі нұсқаларын жасауға мүмкіндік береді. Өңделетін аймақтың жоғарғы шекарасы қию бөгендері мен құлақ қалқандарының жоғарғы нүктесінің сызығы бойынша өтуі тиіс. Тым жоғары немесе тым қысқа етіп жасамау үшін тарақты желке дөңесінің төменгі бөлігіне өлшейміз. Жазықтықтан екінші жазықтыққа өту арқылы жинақтаймыз. Машинканы бір қалыпты айналдыра қиямыз. Шаштың қию жолағының ені шаштың түсіне байланысты әртүрлі болуы мүмкін. Қара немесе қоңыр шаш үшін өткелдерді жұқарту ашық түсті шашқа қарағанда кеңірек болуы керек. 3 мм ашық пышағы бар насадкамен оң жақ өткелді мұқият тазалай бастаймыз. Содан соң желке тұсына өтеміз. Желке тұсын тазалау барысында өте мұқият болып, өз шеберлігімізді көрсете білуіміз керек. Себебі клиенттің осал тұстарының бірі осы желке тұсы. Әрі қарай сол жақ самай өткелін мұқият тазалауды жалғастырамыз. Үш миллиметрлі жабық пышағы бар насадкамен сол жақ өткелді тазалаймыз. Және де желке өткелін, сосын оң жақ самай өткелін тазалап шығамыз. Жиектеу машинкасымен жиектеп тазалаймыз. Жиектеу барысында
құлақ қалқан айналасын аса шеберлікпен тазалаймыз. Желке мен мойын тұсындағы артық шаштарды да тазалап өтеміз. Шаш қию барысында дұрыс пішін беру үшін шаш пішініне мұқият болу керек. Сосын дәл жоғарғы шаштарды тарақпен тарап, тегіс жай қайшымен қиямыз. Және көлденең аймақ бойынша тегіс жазықтықты түсіреміз. Тегіс жазықтықты қиғаннан кейін тік сынамаларымен біз мұның бәрін аспалы бүйір аймақтарымен жинақтаймыз. Жинақтап қию барысында өткелдермен салыстыра отырып, үйлесімді етіп айналдыра қиямыз. Қайта тексере отырып, мұқият қиып шығамыз. Кекілді қысқа немесе ұзын және әртүрлі формаға салып қию клиент талабы бойынша орындалады. Сосын шашты фенмен кептіріп, жұқарту филировка қайшысымен жұқартамыз. Жұқарту барысында жоғарғы төбе шашты түгелдей бір келке етіп, филировка қайшысымен жақсылап жұқартамыз. Жұқартып болған соң, кішкене дымқылдандырып, гель жағып, сәндеп, шаш үлгісін формаға келтіреміз. Фенменен жақсылап тарап, формаға келтіреміз. Сонымен жұмысымызды аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет.